Экстремалды өмір сүретін бұл жігіттер жайлы фильм таспаласа да артық емес. Олар мұз үстінде мотоның құлағында ойнаған шабандоздар. Осы спорт түрінің әлемдегі ең үздіктері медеуде сайысқа түсіп үлкен шоу өткізді. Жылдамдық, адреналин, құлау дегеннің бәрі осында. Мұз бетінде зулаған мотоциклмен құламай мәреге бірінші жету оңай шаруа еместігі белгілі. Медеудегі мұз гладиаторларының бұл бәсекесін екі күннің ішінде 10 мыңға жуық көрермен тамашалаған. Осы жарысты көріп, менің қызым спидвейден чемпион болғысы келетінін айтты. Қазір ол гимнастикамен шұғылданады. Кейін осы спорт түрін таңдаса, мен қарсы болмаймын. Спидвей бойынша әлем біріншілігінің алматылық кезеңінде Австрия, Германия, Ресей, Швеция және Қазақстан спортшылары бақ сынасты. Жылдамдық пен адреналинге толы атмосфера нәзік жанды жанкүйерлерді шабыттандыра түскендей, көрінісі ұнаса да кейбір арулар бұл спорт түрін қауіпті санайды. Өз баламды жібермейтін едім. Болашақ жарымда осындай спортпен айналысқан қаламайтын едім. Өйткені қауіпті ғой. Құлап жатыр, аунап жатыр, бір жер сынып. Құдай сақтасын. Мұздағы мото жарысқа қатысқан шабандоздар өз мықтылығын барынша дәлелдеуге тырысты. Үздіктері көп ақ. Дегенмен барлық кезеңдерде 38 ұпай жинаған ресейлік Даниил Иванов алматылық финалдың жеңімпазы атанды. Мы спортсмены, мы... Біз спортшымыз, біз тек жеңіс үшін әлемнің әр түкпірін кезіп жарыс жолына шығамыз. Әлем чемпионаты ең беделді сайыс кезеңдерінің бірі. Сондықтан стадион толы жанкүйердің қолдауы өте маңызды. Медеуге рахмет. Өкінішке орай қазақстандық мото шабандоздар финалға іліге алмады. Дегенмен олар араға 20 жыл салып алдағы командалық әлем чемпионатына қайта қатыспақ.